Автор Толқын Қасымова. Самат әлеуметтік қамсыздандыру. Дереккөз. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің блог платформасы. Сәлеметсіз бе? 2018 жылдың 14 шілдесінен бастап, жеке тұлғалар азаматтық құқықтық келісім негізінде міндетті зейнетақы аударымдарын жасауы тиіс. Біздің компанияда аталған келісім негізінде бірнеше адам жұмыс істейді. Егер олар аударымдар жасамайтын болса, компаниямыз міндеттелуі мүмкін бе? Құрметті Толқын, Қазақстан Республикасы зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңының 25-ші бабына енген өзгерістер мен толықтыруларға сәйкес, азаматтық құқықтық шарт негізінде жұмыс істейтін азаматтар бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына өз пайдасына міндетті зейнетақы жарналарын төлеуге міндетті. Сонымен бірге жарналар мөлшерлемесі ай сайынғы кірістің 10% деңгейінде белгіленеді. Олар азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық емес акционерлік қоғамына табыс алған айдан кейінгі айдың 25-нен кешіп тірілмеуі тиіс. Осылайша азаматтық құқықтық келісім бойынша жұмысты орындап, табыс табатын азаматтар және жеке тұлғалар заңда белгіленген тәртіппен және мерзімде зейнетақы жарналарын төлеуге міндетті. Келісімшарт негізінде жұмыс істейтін өзін-өзі жұмыспен қамтыған адамдар, немесе фрилансерлер, дара кәсіпкерлер, жеке нотариустар, жеке сот орындаушылары және адвокаттармен тең дәрежеде алған табыстарының 10% көлемінде міндетті зейнетақы жарналарын төлейді. Бұдан бұрын бұл ерікті түрде жүргізілетін. Жарналарды жеке банк шоты арқылы аударуға болады, немесе фрилансер азаматтарға арналған үкімет корпорациясының шотына ақшаны банк арқылы аударады. Қандай да бір кезеңге табыс кірмеген жағдайда ең төменгі жалақы мөлшерінің 10% көлемінде, яғни 2828 теңге мөлшерінде аударым жасауға болады. Зейнетақы жарналарын тұрақты түрде төлеу өте маңызды. Бұл зейнетақы жинақтарының көлемін ұлғайтуға ғана емес, жоғары базалық зейнетақымен қамтылуға да мүмкіндік береді.